Елішінде маскүнемді сауықтыру орталық жетіспейді. Ішкістер министрі Марат Ахметжанов тағы 32 нысан салу керек дейді. Демек, маскүнемдер көбейіп кеткені ме? Аружан Задабек тарқатады. Әдетте бұл көшенің бойын ішімдікке сылқия тойған азаматтар кезіп жүрет. Жаз бойы мынадай қораптан төсеніш жасап, түнеп шығады. Ал күз келіп, қара суық басталғаннан кейін, олардың қарасын бұл маңнан байқамайда қаласын. Қайда жүріп, қайда түнеп жатқандары да белгісіз. Түркістандық Әсемгүлдің жанұясы ащы судың кесірінен ойран бола жаздады. Күйеуі ішімдікке салынып, күнде әйелі мен балаларын ұруды әдетке айналдырған. Отбасындағы жанжалдан әбден шаршаған ана жолдасын сауықтыру орталығына жатқызуға көндірді. Бірақ нәтиже бермеді дейді. Күйеуі ішкенін қоймағаннан кейін өз еліне барып емделу үшін наркологиялық центрге жатты. Бірақ күйеуім ешқандай условия жоқ деп бір аптадан кейін қояр да қоймай шығып кетті. Кейін амал жоқ халық еміне жүгіндік. Қазақстанда Әсемгүлдің күйеуі секілді ішімдікпен күресіп жүрген қаншама адам бар, бірақ оларды емдейтін орын жоқ. Осылай деген ішкі істер министрі елімізде 778 төсек орынға арналған 35 сауықтыру орталығы жұмыс істейтінін айтты. Сөзіне сенсек, бұл өте аз. Ащы судың ауына түскендерді сауықтыру үшін әлі 32 мекеме салыну қажет. Өскеменде 20 төсек орынға арналған бір ғана мекеме жұмыс істейді. Ал полицейлер жеткізген 7000 құқық бұзушықтың 5000 ғана орналыстырған ол жерге. Сол сияқты Павлодарда 24 төсек орны бар, бір ғана мекеме бар. Көкшетауда мүлдем жоқ. Жалпы еліміз бойынша бар жоғы 20 ғана мамандырылған наркологиялық мекеме жұмыс істейді. Республика бойынша кереку маскүнемдерді айықтыру бойынша көш бастап тұр. 9 айда 29 мың адам аталған орталыққа жүгінген, бірақ атқамінерлер орын тапшы дегенмен келіспейді. У нас 50 мест. Біздің облыста айықтырғыштарда 50 орын бар. Павлодар қаласына 25 орын, Екібастұзда 15, Ақсуда 10 орын дайындаған. 9 айда 29 мың адам осы мекемеден өтті. Бұл республика бойынша ең жоғарғы көрсеткіш. Сондықтан орын саны бойынша проблема жоқ. Ал нарколог Тоқтар Қойшыбеков елде алкогольдік сусындарды тұтынатындардың дені жастар екенін айтты. Әсіресе қыз келіншектер арасындағы ащы суға тәуелділік деңгейі артып барады. Бүкіл Қазақстанда 100 мыңдай адам есепте бар, алкогольден тәуелді адамдар. Ал енді мына сан азайса да, бірақ та науқастардың жасы жасарып бара жатыр. 80-90 пайызы ол адамдар көбінесе 45, 50, 60 жастағы адамдар, 90 пайызы солай болушы еді. Қазіргі кезде 90 пайызы олар 20 8-30 жастағы адамдар. Қоғам белсенділерінің пайымынша ішімдікке салыну қоғам дертіне айналғалы қашан. Медициналық орталықтардың аз болуы мен нарколог мамандардың жетіспеуі онымен күресуге кедергі келтіріп отыр дейді. Маскүнемдік бұл үлкен дерт. Қазіргі уақытта қоғамда бұл мәселеге көп көңіл бөлмейді. Неге екенін медициналық орталықтардың аз болуы. Сондықтан бұл жерде мамандарды дайындау мәселесін көп көңіл бөлу керек. Және көп тек қана бір алдын алу керек, профилактика болу керек. Қазақстанда 500 000 астам адам ішімдікке құмар. Бұл тек ресми дерек. Дәрігердің айтуынша көрсеткіш іс жүзінде әлде қайда көп болуы мүмкін. Аружан Задабек, Бауыржан Жолдыбалин, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс.